Ассалаумағалейкум, достар! Бұл Қуаныш есімді бауырымыз жақында БХ пятерка сатып алды. Машина алғанына бір апта болған жоқ, уже машина қызбай тұр. Датчик коленвала, мотордың ванусы кетіп қалған. Бір сөзбен айтқанда, осындай бір ауыр халге шалдыққан Қуаныш бауырымызға шұғыл түрде көмек қажет. Машинді алатын кезде дрифтовать етеміз, айдаймыз, түнімен қалада қаңғимыз деп ойлайтын едік. Запчастьпен болсын немесе БХ-ны шарт ететін балдар болса, осы шұқылап білетін балдар болса, қалай шұқылау керек, қай жерін жөндеу керек, соны бір айтып кетсеңіздер. Жас бала құрсын, айттық енді, қаншама рет айттық, а БМВ алма, алма деп. Бұрын Камри бар кезде енді күліп жүретін еді. Е, БМВ-ны алды, отын болып отыр. Айсың, енді жас бала ғой құрсын. Құрметті ағайын, әрине, басымызға салмасын бұндай жағдайды, бірақ бір күні болмаса бір күні сіздер де БХ алып қалуыңыз мүмкін. Сол себепті де барлығымыз бір жұдырық болып жұмылып, қолдап жіберейікші. Машин қызса екен деген іштей бір сондай арманым бар да.